Бесінші есеп. Тригонометриялық өрнектің мәнін табыңыз. Косинус минус 660 градус берілген. Ең алдымен косинус бізде жұп функция, яғни минус таңбасына мән бермеуге болады. Оны біз косинус 660 деп жазып алайық. Енді бұл функцияның мәнін табу үшін осы градустағы келтіру формуласын пайдалану керек. Келтіру формулаларын еске түсірейік. Тригонометриялық шеңбер салайық. Келтіру формулаларының негізгі ережелері. Бірінші, егерде аргументі бізде пи, 2-ден пи және 2-ден 3пи болса, пи немесе 2-ден 3пи болса, функция өзгереді. Яғни синус косинусқа айналады, косинус синусқа айналады, тангенс котангенске айналады, котангенс тангенске айналады. Екінші, егер функция бізде функцияның аргументі пи және 2-ден пи болатын болса, онда функция өзгермейді. Яғни синус қалпында, косинус, тангенс қалпында қалады. Және үшінші ереже. Алғашқы кезде функцияның таңбасы сақталады. Сонымен берілген есеп бойынша осыны қарастырып көрейік. Косинус 660 градус. Бұл дегеніміз бізде косинус 660 градус бізде қай аралыққа жақын? 4пи 720 градусқа жақын. Яғни былай деп жазуға болады. Косинус 720 градус азайтылған 60 градус деп. Ал 720 градус дегеніміз бір айналғанда бізде 2пи, яғни 360 болады. Екінші рет айналғанда бізде 4пи 720 градус болады. Сол кезде бізде 660 градус дегеніміз мына нүкте. Яғни 720 дегеніміз бізде 4пи. Косинус 4пи азайтылған 60 градус. Ал бізде косинус пида, 2-ден пида, 4пида өзгермейді. Яғни косинус қалпында қалады. Косинус 60 градус болады. Себебі косинустың ширектердегі мәндерін еске түсіретін болсақ, бірінші ширек, екінші, үшінші және төртінші ширек. Бірінші және төртінші ширекте косинустың мәні оң. Ал екінші және үшінші ширекте теріс мәнге ие. Үшінші ереже бойынша косинустың таңбасы сақталды. Яғни оң таңба. Косинус 60 градус болды сол себепті. Ал бізде косинус 60 градуста 2-ден 1-ге тең. Яғни берілген есептің жауабы 2-ден 1-ге тең деген сөз. Бұл бізде В жауабы.